Өскеменде 70 жыл бұрын салынған көп қабатты мыңға жуық үйдің қасбеті жаңартылады. Биыл жаз бойы 34 ескі үйдің сұрғылт тартқан келбеті әрленеді. Қаржыландыру қалалық бюджет есебінен жүргізіледі. Бір көп қабатты үйді бояуға шамамен 15 миллион теңге жұмсалады, дейді мамандар. Мердігерлердің жұмысы жан-жақты бақыланады. Кемшіліктер жіберілсе, 3 жылдық кепілдік мерзім аясында сол ақауды қайта жөндейді. Бірінші этапта 34 үй жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Онан кейін ары қарай қаражаттық барлығы жақсы болып жатса, бюджеттен қаражат бөлініп жататын болса, екінші этаптағы да биылғы жылда қосымша басталатын болады. Қазіргі таңда Өскемен қаласында 3 мердігер, атап айтсақ, Қазақстан көшесінде 16 үй, сонымен қоса жәнегі проспект Шәкәрімді көшесінде және Назарбаев даңғылында осындай жұмыстар жүргізіліп жатыр.